Ассаламуалейкум, тарихсир қауым. Бүгінгі әңгімеміз жалпы адамзат тарихындағы металдың қол жеткізу, металды өңдеу, металл қалай шахталардан жер қазып толыққанды игерген жайлы болады. Металды игеру бұл өте ұзақ әрі технологиялық процесс қажет ететін өнеркәсіп. Сондықтан бұндай өнеркәсіпке жеткізген қоғам бұл үлкен дамыған қоғам деп айтуға болады. Алдағы әңгімемді бастамас бұрын каналға жазылып лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер, қолдап жан-жаққа таратсаңыздар үлкен қолдау болады каналыма. Әрі қоңырауды бассаңыздар дер кезінде шығарылымдарды біліп отырасыздар. Жалпы адамзат тарихында металлургиялық өнімдер және ол металды алу процесін бүкіл тарихшылар бұрын ойлап келді. Яғни олар Мысыр, Месопотам жағындағы бұрынғы Вавилон, Анатолия жерінде немесе Европа жерінде алынды деп. Негізі соңғы кездергі жаңа технологиялардың сараптамасы бойынша ойлана келе оның бәрі өтірік болып шықты, яғни жалған ақпарат болды. Нағыз металлургияның бастапқы отандарының бірі ол қазіргі Балкан тауларында игерген екен. Ол да ұзақ игерілмеген 3-4 ғасырдан кейінгі күйреу бастап бүкіл адамзаттың көш технологиясы қазіргі Қара теңіз жағасы, Карпат таулары мен Қазақ даласына келген жайлы дәлелденді. Яғни сондай технологиясы пештердің формасы мен құйылған құйма металдардың қасиетіне қоспаларын зерттей келе бәрінде де бір технология пайдаланған, кейін бір жаңартқан жайлы дәлелденді. Жалпы Қазақ даласында, соның ішінде орталық Қазақстан жезқазғанда және шығыс Қазақстан территорияларында табылған бұрынғы пештерді қателесіп құдықтап келген. Жалпы оның жан-жағындағы ауа шығаратын вентиляциялық және басқа да пештің қасиеті бар технологияны дұрыс түсіне алмады және көп толыққанды зерттей алмады. Кеңес одағының кезінде үлкен профессорлардың жалпы ойымен ғана шектеле қойды. Сондықтан осы уақытқа дейін олар жалған тек құдықтап тұжырымдамамен келді. Мына 2012-2015 жылғы толыққанды зерттеулер мен лабораториялық тексерістен кейін түсінді. Яғни Балкан түбіндегі Қара теңіздерде де күкірт тотығымен жұмыс істесе, яғни жер қабатындағы жақын орналасқан мыстар мен Қазақстан территориясына, яғни Жезқазғандағы Қарсақбай және басқа да кен орындағылар олар мыс, яғни қоланың сульфатымен жұмыс істеген. Ол өз заманының озық технологиясы деп айтуға болады. Яғни кен орнын балқытып жатқандағы вакуумды пеш болып, яғни оған ауаның кіргізбеу, яғни ауа балқыту процесіне қоспау үшін сутегін қосу арқылы, яғни әрі мүржелерін вертикалды емес үйреншікті горизонталды тоғылып, оны қыздар бар күкірт сутегін қосу арқылы 100% таза қоланы алуы, жалпы қоланың қолға жеткізген ең алғашқы металл болып табылады, толыққанды. Сондықтан қоланың металдың өңдеу бастасы процесі бұл үлкен сол қоғамның дамығаны және жаңа технологияға қол жеткізген жайлы бұл үлкен суық қарулар тарихында үлкен жаңалық болып табылады. Яғни бұрынғыдай сүйектерді пайдалану емес, металлмен келген қару-жарақтар, тұрмыстық және жер өңдеудегі ауыл шаруашылығындағы үлкен революция алып келген металл технология деп айтуға да болады. Осылайша батыстан көшкен халық мәдениеттің және қыш керамикасын бірге дамытып, осы шығыс халық білген кезіндегі қытайларды да мойындамай, қазіргі солтүстік Қытай мен Памир тауларындағы Қарақұмға дейін территориялардағы барлық пеш технологияларының бәрі бір-біріне ұқсас болып келді. Яғни сол дәлелденді. Олар кейінгі Жезқазғаннан кейінгі мәдениеттер, яғни осы Қазақ территориясында Қазақстанның тараған технологияны кейін сояқ қалып барғандығы. Яғни бүкіл адамзат тарихында болған үлкен цивилизациялардың көбісінде металл өңдеу технологиясы болмаған, оларға дайын өнім есебінде алынған жайлы сараптамамен шешімге келді. Жалпы соңғы 30 жылдағы ең соңғы тұжырымдай келді қазақ тарихында қайта қаралып жатыр көптеген ақтақтар. Соның бірі осы қазақ тарихында Қазақстан территориясындағы металлургияның дамуы, металлургияны өңдеу технологиясын енді қарастырылып, көптеген үлкен металлургтер мен ғалымдардың ақылдаса келе қандай жетістіктер болған бұрынғы заманда, біздің заманымыздан бұрынғы 6000 жыл бұрынғы технологиялар енді адамзаттың толыққан түсініп жатқан дәлел. Яғни Жезқазған территориясындағы үлкен құдық деп келген бұның бәрі горизонталды орналасқан мүржесі бар және вентиляциялық шахтасы бар үлкен пештер болып шықты. Яғни жан-жағын зерттеп пештерде ырымшыл адамдар болды және сол кездердегі пештерде жұмыс істеген металлургтердің үлкен өзінің салт-дәстүр үрдісін өткізген, құрбандық шалған жайлы көптеген ірі қара мен басқа да жануарлардың сүйектері табылған. Яғни ірі қараны құрбандық шалған жайлы, өйткені ол толық көмілген сол шахтының айналасына. Кей шахталарда адамды құрбандық
құрбандық қалып келген жайлы, яғни оның бас сүйектерінің зақымданған жайлы сараптаманың көрсеткен, яғни бұлар өз өлімі емес, өлтірілген немесе құрбандыққа шалынған жайлы. Жалпы қазақ территориясында, яғни Жезқазғандағы қола дәуіріндегі ең үлкен жаңалық деп айтуға болады, яғни сол кездердегі 100% таза қоланың қол жеткізуі, сол технологиясының жан-жаққа таруы сол ошағы болып табылады. Яғни оның алдындағы Балкандағы өндірілген қоланың пайызымен екеуін салыстыруға келмейді, және жалғыз 100% қола емес, оны қоланы басқа металдармен қосып қоспасын алуы көптеген тәжірибелер болған жайлы экспериментті. Сондықтан үлкен технологиялар мен металдардың өңдеу жаңа технологиясын алған деп айтуға да болады осы Жезқазған территориясында. Бүкіл Европаның мен мәдениеттің түйіскен жері болып, осыдан жан-жаққа тарап әлемнің көптеген мәдениетіндегі таза қоладан жасалған ыдыс-аяқтар және басқа да қару-жарақтар осы Жезқазғаннан тараған деген тұжырым бар. Жалпы қазақ даласы бай әрі үлкен кен жерімізде біздерге технология бұрыннан да келген. Қазақ даласына өз адамзат тарихында да үлес қосқан халықпыз. Соңғы мына бұл тақырыпта шығару соңғы қайғылы оқиғаларда түрткі болды. Қаншалықты біз халық технология мен осы кеншілік және металлургияның келгені, ол жалпы орыстардың мақтанып айтатыны, біз қазақтарға қала салдық, завод салдық деп, ол өте жалған болып келеді. Біз тек қана шикізат көзі болып келдік осы уақытқа дейін. Егер де шындығын айта келсек, көптеген заводтар Екінші дүниежүзілік соғысы, яғни немістерден қорыққаннан заводтар эвакуация жазылды. Яғни өзімде жұмыс істеп келе жатқан қазіргі Казхром ферросплав заводы да 42 жылы Санкт-Петербургқа, сол кездердегі Ленинградтан көшірілген завод болып келеді. Яғни бұл орайда айтатын бір пікір, қаншалықты біз орыстарға рахмет айтамыз, әлде Гитлерге ма деп. Гитлер болмағанда қазақ даласында көптеген мына заводтар көшпейді ме екен, және қалаларды салдық деген оның алдында көптеген қазақ халқының малын тартып алып, сол малмен америкалық көптеген компанияларға төлеп бар завод салдық технологиялық. Сондықтан қазақ баласы ешкімнің алдында қарыз емес, өз жерінде өзі өңдесе, өзі білімге жеткізсе, нұр үстіне нұр болады. Сондықтан білімге ұмтылайық ағайын. Каналды қолдап, лайк басып, жан-жаққа таратсаңыздар, каналдың дамуына үлкен үлес қосасыздар, және қоңырауды басып жіберіңіздер. Шығарылымды уақытылы біліп отырасыздар. Толыққан тыңдағандарыңызға көп рахмет.